Айсана жаным, қарай ғой. Бүгін мен саған қазақтың ұлттық аспаптарымен таныстырамын сені. Қазақтың ұлттық өнері ол біздің салт дәстүріміздің бір бөлшегі. Қазір бізде Наурыз мерекесі келе жатыр, соған орай мен саған осы қазақтың ұлттық аспаптарымен таныстырғым келеді сені, жарай ма? Мына бізде қандай аспап, Айсана, бұны сен көрмішсің, домбыра, домбыра. Оны қалай ойнайды домбыраны, кәне қолды қайтып, осылай жерде домбыраны, молодец, Айсана. Енді мына аспапты қарай ғой. Мына аспап бізде дауылпаз аспабы деп аталады. Бұдай жерде сөйтіп шертеді екен домбыралар ансамбль ойнаған кезде, ал енді мынаны қарай ғой. Мына бізде тоқылдақ деп аталады. Қалай аталады? Тоқылдақ, молодец. Бірге, екіге деп қағуға болады екен. Кәне қақ көрейікші, кәне. Аяқты аламыз, кәне. Екіге. Ой, жақсы, молодец, Айсана, жарайсың. Бірге, екіге деп қағуға болады екен, жақсы. Ал енді мынаны қарай ғой. Мына аспап бізде сылдырмақ деп аталады. Қандай екен? Сылдырмақ. Оны бүйтесің. Бірге, екіге деп қағамыз. Кәне, былай ұстаймыз бір қолмен. Қақ көре ғой, кәне. Қағай ғой. Жоқ, мынада бір қолмен былай ұстайсың, мынаны ұста былай. Вот, енді мына қолмен бүйтіп қағасың, кәне. Қатты емесіне. Бірге, екіге, кәне. Бірге, екіге. Ой, молодец, Айсана, жарайсың. Бұл немен екен? Сылдырмақ. Айта ғой, сылдырмақ. Сылдырмақ. Мынау немене біз, Айсана? Мынау немене? Мынау ше. Домбыра. Домбыра. Мен саған енді қазір домбырадан бір күй ойнап берейін, сен тыңдай ғой, жарай ма? Шертіп берейін. Сен билет. Былайына шертесің. Былайынан ұстап ал. Кетесің. Ра-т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 а. Кеттік, құлақ кетпесін. Кеттік, кәне.